Ойнап болдым. Ютубқа мына видеомды алдына түрлі түрлі келді дегенді монтаждап болдым, бля. Видео салмағалы көп уақыт өтті. Бір айдай уақыт па? Білмеймін, 2 айдай. Достар, айтпақшы, менің арнама 140 мың подписчикқа аз қалыпты. 140 мың подписчикқа тез-тез жеткізіп тастайық. Мен сіздерге сенемін. Айтпақшы, мына машиналар қайдан пайда болған десеңіздер, мына алдында Мадина мен Ақбота деген қарындастарым, достарым келді ғой. Достарым келді. Сол кезде мына Мадина деген досыма осындай машинаны подарок еттім. Бұл машинаны қайдан алдым десеңіздер, мына гелікті өзіме алдым. Сол кезде Ақбота деген досым ол кетіп қалды. Қазір мен креативтемін. Креативтемін. Мына жақта көрсетейін десем, мына жақта, міне осы жақта магазин сатып алдым. Айтпақшы, менің мынандай машинам бар еді. Оны тек қана бірінші, екінші бөлімдерде көрсеңіздер болады. Түрлі-түрлі келген кезде түрлі-түрлі оны сындырып тастады. Сен қаяққа бардың? Айтқан ақшаңа не болды? Біз алдында сені машина көрдік қой, ә? Иә, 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 екі машина алып кеткен жоқсыздар ма? Қызыл машинамен ең қымбат деген гелікті. Иә, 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 иә. Осы затты қанша күнде бітірдіңіз? По-моему, бір айдай бітірдім. Ойбай, мен бір ай видео салмай қалаға кетіп қалыппын ғой, ебать. Достар, айтпақшы, мен көптен бері видео салмай кеттім. Сол үшін кешіріңіздер. Именно сол Мадина деген досыма телефон алып беретін кезде, машина алып беретін кезде Ақбота деген досым кетіп қалған. Бақтыбайдың әлі келуіне бар. Яғни, көбісі айтады, Нуппен Про шығаршы дейді. Сол Нуппен Про шығару үшін мотивация жетпей жатыр. Мыналар не істеп кеткен еш? Алдында бір адамдар келіп, пойыз жол жасаймыз, анау мынау деп жатыр ше. Сосын ауылдағы жителдер қарным аш кетті, пабг ойнаймын деп шаршап кеттім. Не ата жителдер қайда? Жинап алмаған ба? Шеше. Жителдер көбінесе өшекші болып кеткен ба? Мер қайда? Бля, достар, мер таппай жатырмын. Бүкіл мен үйіме кіріп есі артқан жоқ па? Жинау. Қайда мына? А, міне, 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 секірме. Қуасың ба, секірме? Секірем. Секірмесе? Ойлағам келіп жүр. Ырнамашы, ойнап жатсың ғой, ә? Ырнамашы, ары қарай өтші жүр. Ол мені өлтірейін деп жүр ме? Омаш, ырнамашы, кетсең. Айтпақшы, бұл ауылда марда, а, не бар еді, аты енді. Біздің ауылда не жасау керек еді, ше, магазин, е? Туасың ба, сен сәл бір тұршы. Мен секірем дедім ғой саған. Не қылды? Ауылда продукция жетпей жүр ма? А, мен, ей, магазин саламын деп жүрсе, сен магазин салмаймын деп жүр ғой. Кім? Продукты әзір алып жүр ғой. Қалаға барып па? Иә. Ай, би, ол солға магазин саламын деп жүретін, айтпақшы, өз магазин. Саламын ау, қазір ана жителдерден сұрап кетейін. Осы жител, сен қалай қарайсың осы ауылға магазин салған? Жақсы болатын еді. А, бұл мына жител қуып қалған ба? Бір қуса миын дұрыстата алмасам. Сен бір жерің психикаң дұрыс емес па? Дұрыс қой. Дұрыс емес сияқты ше. Бір қуат дұрыстата алмасам. Баспен қуату керек ше. Мер айдашы, ешек бас десе. Ушу мерге айтпай, мына жерді менікі еді. Мер ұстан яқа пойыз бол саламын деді да. Не істеп тастаған ерге мер? Мер не істеп жүрсің? Ай, бұл мер емес, айтпай. Ойбай, тоқсан астын деп тастау керек маған. Ауылға магазин салу керек маған. Жан жақтардан шөл ұшақ па бұны тұрып жатыр. Сіздерге естіліп тұр. Қайда бірақ естілмей тұр. Төрт бұрыш қылып мына жаққа магазин салып тастау керек өз магазинімді. Ауылдың мері ше, 6 жыл болды салам, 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 салам деп жүргеніне. Өте таза. Не хочу бүйту керек қой маған. Дәу қылып салу керек қой маған. Не вообще слишком кішкентай болып қалды. Тезде сақтасам. Ауылда житель аштан аш өліп қалған еді ғой. Қалаға барып ақша жоқ дейді ғой. Не деген ақша жоқ та? Мер бір жерде жүр ғой. Мер ауылға дұрыс бармайсың. Арандамашы, магазинге ақша жоқ. Қумашы анау. Сенің үйің деген не анау? Алдында пошың қайда? Ол пошы. Айтпасы, үйіңе кірген болшы бір күнде. Үйіңе мер деп, анау неңді ашып қалсам. Дубайға 4 билет тұр ғой, не істейсің оны? Енді оған, не істейсің асты? Осы бүкіл ауылда адамдарға айтсаң, мен сені осы ауылда қуып жіберемін. Кетіп жібер. Менің ата күшті, сенен қарағанда абыройым күшті. Абырой? Бұл ауылда абырой емес, әкім маңызды. Әкім болып не қарттың? Мен бе? Мен бе? Мен, мен, мен. Мен. Сен ше? Ауға келдің. 2 жыл болды магазин саламын деген. Біз сен не үшін әкім болып қалған дедік, е? Енді ақша жетпей жатыр ғой. Ақша жетпесе неғып? Неғып мұнда? Порш Тайкан айдап жүр. Көрдік қой, алдында бір ретте қалаға барған кезде көрдік қой. Порш Тайканмен сол ұшып барады ғой мындан. Бүйтіп қарап қалдым. Ұштым, жаймен кетіп барды. Қарап қалып бізді көрдім. Ұшып кеттің ғой. Мен білмей қалды дедің ба? Сенің орныңа осыдан жаңа әкім келді, көресің ғой. Бес қылып өзгеріп жетеді ғой ауылды. Көреміз, көреміз. Негізі айтып тұрады ғой, айтып тұрған сөзін қараңдар. Түк істемеген ауылға. Бірдеңе қарқ еткен адам солай айтады ғой. Магазинді біз салдық қой. Өзі басып жатыр ғой. Бұл жақын арада продукт әкелу керек. Достар, мен қазір жартысын жасап біткенде видеоны қосатын боламын. Аз онда болса видеомыз. Достар, осынан жарты жерін бір сатсақ, жарты жерін сатсақ, мен төбесін жабып қалатын. Есікті ашпай, жаппай қалатын болдық. Оны шештім сондай болып. Ауылда маскамен жүретін жителдер бар ғой. Немен бәле, ана не сияқты арқасында бір төрт бес саты бар сияқты. Бурабай сияқты ше. Бурабай, бурабай сияқты. Достар, айтпас, менің фотомды көргілеріңіз келсе, 1000 подписчикқа жетсеңіздер, 1000 подписчикқа жетсеңіздер, түрімді көрсетемін. Бірақ, достар, екінші бөлім, ендігі бөлімде де ғана продукт алып келетін сияқты. Себебі қазір продуктіге ақша жетпей қалатын сияқты. Ендігі бөлімдерге монетизациядан ақша түссе ғана. Достар, тезірек мені 1000 подписчикқа жеткізсіздер. О, 1000 подписчик мені арнама тезірек видео салуыма мотивация. Немесе 200 подписчикқа жеткізсіздер. 200 подписчикқа жеткенде Нуб пен Про шығады. Ал ондай болса, біз осыны жасап біттік. Енді келесі бөлімдерде нені күтетін боламыз. Ал достар, қош сау болыңыздар.